Екі адамның сыры бірі өлгенде ғана сақталады. Ұйқым тыныш болсын десең, аш қарынға ұйықта. Артқы қатарға ауыстырып жібермесін десең, алдыңғы қатарға отырма. Егер досың дұшпандық жасап, кейіннен қатесін мойындаса, оған бәрібір сенбе. Еріншектің ісі күн батарда есіне түсер. Шақырусыз келген қонақ ескерусіз қалады. Әйелдің істейтінін арба жегілген өгіз де істей алмас. Ақмақтар болмаса, даналарды ешкім білместе еді. Кедей аштықтан, бай қорқыныштан өледі. Ақмақтың мейрамы таусылмас. Тікенді қанша жай ұрсаң да, бәрібір қолыңа кіреді. Өмірің қысқарса да, ақылың келте болмасын. Дана шыққан тегімен емес, білімімен танымал. Өлім періштесі ақсақ ешкіге ұқсайды, әр ескі бір тоқтайды. Еңсесі түскеннің нанын ит те тартып алғысы келіп тұрады. Қалада құл болғанша, ауылда мырза болған артық. Еңбек жегізеді, еріншектік құрдымға кетіреді. Өзгеге істегенің өзіңе екі айналып келеді. Шыбын шіріген етке үйір. Қатал әйел иттерсіз ақ бір өзі бір ауылды қарауылдайды. Бір өрік пісіп жетілем дегенше, мың өрік жерге түседі. Қалтаңдағы ақшаң ауруыңды қуалмайды. Жанашыр көршің алыстағы ағаңнан артық. Ақмақ мың сөйлегенде, ақылды бір сөйлейді. Ащының дәмін татпаған, тәттінің қадірін түсінбес. Дана өзінің аз білетінін біледі, ал ақмақ бәрін білемін деп ойлайды. Кәрі қасқыр итке күлкі болар. Кейде жаңбырдан қашамын деп, тесік шаттырға тап боласың. Өлгендердің ойынша, тірілер тек қана бал жейді. Түлкінің қулығына тап болғаннан, арыстанның апанына түскен артық. Ұятсыздың бетіне түкірсең, ол маған көктемгі жаңбыр тиді дер. Еркек екі рет қуанады, бірі үйленгенде, ал екіншісі әйелсіз қалғанда. Махаббат біреу болғанымен, екі жүрекке ортақ. Егер шындыққа көмектескің келсе, өтірікпен дос бол. Тоқ қарынға қорқынышты түс кірер. Кішігірім қиындықтан қашқандар таудайына жолығады. Бір қазанға екі аспаз таласса, өзгелер түстенуден қалады. Оқымысты еркек ойшылдардай сөйлеп,
ақмақтарша өмір сүреді. Бір ғана дана адам 1000 байдан артық. Тыныш өмір сүргің келсе, қарызға ақшаңды берме, алмада. Құдай биік тауларға қарап, оларды мәңгілік қармен көмкереді. Бір басқа адамзаттың барша ақылын сыйдыру мүмкін емес. Әркімнің заты өз қожайынына ұқсайды. Биік көпірге жеткенде, түйенің де билегісі келеді. Төмен адам күніне өзін 3 рет ханмын дер. Ешқашан сайрамайтын құс бар екен. Егер ол сайраса, өзін тоқтатуы қиын, немесе мүлде мүмкін емес. Ақылды ойланып барып іс қылар, ал ақымақ жай нәрсенің өзін күш қылар. Бәрін құшағына қысқан, өзі дымсыз қалады. Өзгенің тірлігіне араласқан, құтырған иттің құлағын ұстар. Ер мен әйелі бір топырақтан. Құнарлы жер көп арам шөп береді. Жылан жауынан жеңіле бастаса, өзін аяйды. Күн шыққанда жылынбағанды, күн батарда жылынар демеңіз. Әйелдің қылышы ешқашан татпаспайды. Әр шөп өз тамырынан өседі. Әр сауыншы өзі сауған сүтті мақтар. Ақымақ сөйлегенде ақылды үнсіз қалады. Дұшпаныңа алдымен соққы жаса, онан соң онымен достас. Сен бәрібір шындықты айт, одан кейін аспан айналып жерге түссе де қорықпа. Құрт тимеген ағаш 1000 жыл тұрады. Бір ғана шіріген жүзім бір сақ жүзімді құртады.